Адамның хикметі неде? Лев Толстой. Етікші Семен бір мұжықтың үйін жалға алып тұрды. Күн көрісі не тамаққа, не киімге жетпейтін. Алда қақаған қыз келе жатыр. Әйелі екеуінде жалғыз тон ғана бар. Оның өзі тоз-тоз шығып жыртылуға айналған. Етікші жаңа тон тігіп алу үшін қой терісін сатып алуды ойлады. Отбасының аузынан жырып, азын-аулақ пұл жиған. Әйелінің сандығында қағаз 3 сомы бар. Көрші ауылда да біраз алашақ қарызы бар еді. Таңертеңгі астан соң қарызын сұрауға жиналды. Жейдесінің сыртынан әйелінің мақтадан тігілген күртешесін, маут жемпірін киді. Қағаз 3 сомын 4 бүктеп, қалтасына әдемілеп салып, қолына ұзын таяқ алып, көрші ауылға аяңдады. Жұрттан 5 сомымды алсам, оған 3 сомды қосып, тон шығатындай тері сатып алам. Тонда әйеліме кигізсем, ай бір қуанып қалар еді. Риза болғаны сонша, ыстық майға нан пісіріп беретін шығар деп, ернін жалап, жол жөнекей қиялдап келді. Борышкер бірінші адамның үйіне келіп еді, ол жоқ болып шықты. Екіншісінің үйінде әйелі ғана бар екен. Ол күйеуінің жоқтығын сылтауратып, шалым келгесін қарызды қайтарамыз деп шығарып салды. Үшінші біреуі ақшам жоқ деп ант су ішіп, 20 тиын ғана берді. Етікші байқұс амал жоқ теріні қарызға сұрап көріп еді, сатушы көнбеді. Қарыз күліп кетіп, жылап келеді деген сөз бар. Ақшаңды әкел де, қалағаныңды таңдап ал. Ертең есіңді 5 рет қағып, қарыз жинап жүретін жайым жоқ деді. Сөйтіп, Семеннің таңертеңгі тәтті қиялы көзден бұл ұшты. 20 тиынмен біреудің жамап берші деген ескі етігін құшақтап үйіне қайтты. Жолда көңілін сергітпекші болып, 20 тиынына арақ алып ішті. Әлгінде күн аяз сияқты еді, ішімдіктің әсері ме, дала жылы болып сезілді. Ол жалаң қолмен шық түскен қамыстарды түртіп, өзімен өзі сөйлесіп келе жатты. Мен тонсыз да тоңып келе жатқан жоқпын. Маған оның түкке де керек жоқ. Тонсыз да өмір сүре аламын. Міне қара деп, еңсесін тіктеп, кеудесін ұрғылап қойды. Кенет есіне әйел түсіп кетті де, тек әйеліме керек болмаса. Еріксіз ренжиді екенсің. Өліп талып етігін тігіп бересің, ақыңды бермейді. Бірінің аузына бір түкіріп қойғандай, ақшам жоқ дейді. Сенде ақша болмаса мен қайтпекпін. Маған қарағанда сенің баспанаң, қораң, мал-мүлкің бар. Менде олардың бірі де жоқ. Осыдан келесіде ақшаны бермесең, басыңдағы тымағыңды жұлып аламын. Адамды ақымақ көреді. 20 тиын беріп тұрғанын көрмейсің бе? Бұған не келеді? Тек араққа жетеді. Нанның өзі 50 тиын тұрады. Бұларың адамды аямайды. Осылайша өзімен өз күбірлеп келе жатып, шағын бір шіркеудің қасына таяды. Кенет алдынан ағараңдап бірдеңе көрінгендей болды. Бірақ ымырт түсіп күн қарауытып қалған соң анық көрінбеді. Мұнда ешқандай тас жоқ еді. Бұл не болды екен? Мал дейін десе малға ұқсамайды. Адам дейін десе аппақ. Оның үстіне мұнда адам не істемек деп ойлады. Қасына барып еді, анық байқады. Адам екен. Қимылсыз. Не өлі, не тірі екен белгісіз. Жалаңаш күйде жатыр. Етікшінің денесі түршігіп, жүрегі тулап қоя берді. Біреулер өлтіріп, киімін сыпырып алып, өзін тастап кеткен ғой. Қасына барсам, басым бәлеге қалар. Есім барда елімді табайын деп, жылдам сырт айналып кетпек болды. Бірақ ішінен бір қызығушылық жібермеді. Жарайды, тағы бір көрейінші деп, шіркеудің артынан барып сығалап еді, ешкім көрінбеді. Шіркеуді қайта айналып келесі жағынан қараса, өлдіге жорыған адамы қимылдап жатты. Етікшінің есі шығып кетті. Әй, тірі ғой. Ал енді не істеймін? Қасына барайын ба, әлде кете берейін бе? Барсам бәле болар ма? Қандай адам екенін қайдан білемін?
Жақсы адам жолда бұлай жалаңаш жатпас. Егер жақындасам мойнымнан қылғындырып өлтірем десе қайтпекпін. Бірақ жалаңаш адам маған не істей алмақ? Егер өлтірмек болса, мен де қарап қалмаспын. Егер көмектессем, үстімде киімді шешіп беруге тура келеді. Қой, Құдай сақтасын деп жүрісін жылдамдатып, шіркеуден тез-тез кетіп қалмақшы болды. Бірақ жүрейін десе көңілінде бір нәрсе өзін әлденеге кінәлі сезіндіріп, жүрегі лүпілдеп қоя берді. Екі аяғы осы халді сезгендей икемге келмеді. «Семен, сен не істеп тұрсың?» деді ол өзіне. «Біреу қиналып өлім аузында жатса, айналып қашқаның адамдыққа жата ма? Ол да сен секілді бір бейбақ қой. Мүмкін қарны аш шығар, тоңып жатқаны екі бастан. Сенің теріс айналып кетіп бара жатқаныңды көрсе, безбүйрек жан екен демей ме?» Осы ойлардан соң Семен кейін бұрылып, жерде жатқан адамға жай басып жақындады. Жалаңаш жатқан бейтаныс жанның келбеті көрікті екен. Денесінен жарақат ізі байқалмады. Суықтан болар. Аяқ қолы дір-дір етеді. Семен бетіне үңіліп еді, басын көтеріп, көзін ашты. Кірпіктері әлсін-әлсін қозғалды. Жанары жәудіреп бұның келгеніне қуанғандай, көз ұшқынында үміт сәулесі жарқ етті. Семеннің аяушылық сезімі оянып кетті. Қолындағы етігін жерге лақтыра салып, жүн шекпені шешті де, «Тұр бауырым, қане кел, киіндірейін» деді. Шынтағымен сүйемелдеп орнынан тұрғызды. Денесі тап-таза, басы аман, бауыры бүтін, бет әлпеті келісті адам екен. Семен оның иығына шекпені жауып, белбеуін мықтап байлап берді. Басындағы жыртық бас киімін шешіп, кигізбек болып еді, өзінің басы жаурап кетті. «Ай, менің басымда бір тал шаш жоқ, тақыр, ал бұның самайында шашы бар, әрі қалың. Жаурай қоймас» деді де, бас киімін қайтадан киіп алды. Одан да аяғына етік кигізейін деп, әлгінде жамап беремін деп алған етікті кигізді. «Ал бауырым, сәл қимылдап денеңді жылтып ал, қалғаны бір Құдайдың қолында. Жүре аласың ба?» деді. Анау Семенге таң қалған кеппен үнсіз қарап тұрды. «Неменеге сөйлемейсің? Осы жерде қыстамаймысың? Үйіңе тез жетуің керек. Әлің жоқ болса, мына менің таяғыма сүйеніп жүр. Енді есіңді жиюың керек» деп, таяғын қолына ұстатты да, «Ауылың қайда?» деп сұрады. «Бұл жақтың тұрғыны емеспін» деді ол басын шайқап. «Білем, мен мына жердің жұртын жақсы танимын. Сені бірінші рет көріп тұрмын. Мұнда не істеп жүрсің?» «Айтуға болмайды. Қысылмай айта бер, ешкімге айтпаймын. Мүмкін біреулер тонап кеткен болар, деп жан-жағын сүзе қарады. «Жоқ, ешкім тиіспеді. Құдай осылай жазалады» деді күрсініп. «Әрине, бәрі Құдайдың қолында екені анық. Бәлки біреудің қарызын бермей қойған шығарсың» деді сыбырлап. Бейтаныс жан үндемеді. «Жарайды, енді қай жаққа барасың? Жеткізіп салайын». «Маған бәрібір» деді ол. Семен таң қалды. Жынды дейін десең сөз түзу, сау дейін десе жауабы бір түрлі. «Әй, адамның басынан не өтпейді, қиналып тұрған шығар» деп ойлады. «Олай болса менің үйіме жүр, еш жинап ал» деп етікші алдыға түсіп жол бастады. Бейтаныс Семеннің көлеңкесі іспетті, соңынан бір елі қалар емес. Жел тұрып Семеннің жетесінің астынан өлдеп барады. Мастығы тарқап тоңа бастады. Мұрнынан су ағып, қалш-қалш етіп тістері сықырлап қоя берді. «Менің бұл тірлігімді көргенде Матрена не дер екен?» «Әй, ақмақ, тон әкелем деп жалаңаш, қайырсын ертіп келіпсің ғой, әкелген тоның қайда» деп ашуланса, не демекпін? Матрена жайлы ойласа болды, Семеннің көңілі жабырқап қоя береді. Семеннің әйел таңертеңнен үй ішін жинап шаруаға көңілді кірісті. Ағаш жарды, су тасыды, балаларын тамақтандырды.
Қамыр ашытып нан пісірмек еді, Семеннің түскі асты басқа жақтан ішетіні есіне түсті. Егер Семен түскі асты ішіп келсе, кешке нанды аз жейді. Демек, нан ертеңгі таңғы асқа да жетеді деген сөз. Үйде ұн аз қалды. Амалдап жұмаға дейін жеткізу керек деп ойлады да, күйеуінің жыртық жейдесін жамамақ болды. Жамап отырып күйеуі қойдың терісін әкелетіні, одан өзіне арнап тон тігіп беретіні, киіп ап көршілеріне қалай мақтанатыны көз алдына елестеді. Тек тері сатушы алдап жібермесе болды. Семен аңқау, оған айғыр егіз құлындапты десе де сенеді. 8 сомың аз ақша емес, үлкен тонға жетеді. Иленген теріден болмаса да жақсы тон алуға болады. Алдыңғы қыста тонсыз қалай қиналған едік. Суға да шыға алмай қалдық емес пе? Қазір ол жалғыз тонмен түзде жүр. Мен болсам үстіме не киерімді білмей мұнда отырмын. Жа, өзінің де келіп қалатын уақыты болды. Қайда жүр екен? Ішіп кетпесе болғаны еді. Матрёнаның осы ойлағаны сол еді. Баспалдақ сықыр-сықыр етіп, үйге 2 адам кіріп келді. Бастары салбыраңқы. Біреуі бейтаныс. Үстіне бұлардың жалғыз тонын жамылып апты. Әйел мұны көріп, алған ақшасын араққа жұмсап, әбден көңіл көтерген екен. Онысымен қоймай, қасына қаңғыбас досын ертіп келіпті деп ашуланып кетті. Матрёна оларға 4 нұсқап, өзі пештің түбіне барды. Бәрінен де оған Семеннің ертіп келген адамы күдікті көрінді. Жергілікті емес, үстіне киген шекпенінің ішінде жейде жоқ, басы жалаңбас. Кіргелі бері не қимылдамады, не басын көтермеді. Семен бас киімінің күртесін шешті де, Матрёна, бізге тамақ берші деді. Матрёна өзімен өзі бірдеме деп бұрқылдап жүр. Екеуіне кезек-кезек қарап, басын шайқай береді. Семен әйелінің ашуға булығып тұрғанын байқады. Бірақ байқамағансып, кел үстелге отыр бауырым, қазір тамақ жейміз деді. Бейтаныс адам үстелге жайғасты. Немене, Матрёна, сен бүгін тамақ пісірмегенбісің? Матрёна жарылып кетуге шақ қалды. Пісіргенмін, бірақ саған жоқ. Сен не, миыңды ішіп қойғаннан саумысың? Таңертең тон әкелем деп кетпеп пе едің? Ол аздай қасыңа жалаңаш қайыршыны ертіп келіпсің. Сендер секілді алқаштарға берер тамағым жоқ. Матрёна, аузыңды бақ, сен алдымен мұның қандай адам екенін сұрасаңшы. Одан да ақшаны қайда құртқаныңды айт. Семен шекпенінен бір қағазды шығарды да үстелдің үстіне қойып, міне ақша. Ал Трифонов қайтармады, ертең берем дейді. Матрёна одан бетер ашуланып кетті. Үстіндегі жалғыз тонын қайдағы біреудің иығына жауып, мұнымен қоймай тамақ беруім керек екен деп бұрқылдады. Үстелдегі ақшаны тығып қоюға әкетіп бара жатып, маскүнемнің бәрін тойдыратын жайым жоқ деді. Эх, Матрёна, алдымен айтқанды тыңдасаңшы. Алқаш адамда не ақыл болушы еді, саған күйеуге тиіп жүрген менде де еш жоқ. Шешемнің айтқанын тыңдауым керек еді деп, шешесі есіне түсіп кетті ме, әлде ашудан ба, тамағына өксік тірелді. Кезінде шешемнің жасауыма берген маталарын да сатып іштің. Бүгін тонға барып, оны да араққа айырбастадың. Сенде ұят деген атымен жоқ. Семен оған тек 20 тиынға ғана ішкен, ал қасындағы адамды қалай жолықтырғанын айтайын десе, Матрёна сөз берер емес. Тіпті 10 жыл бұрынғыны қозғап кетті. Әйелмен әйел боламын ба? Жарайды, соның айтқаны жөн. Мүмкін менде ұят деген нәрсе жоқ та шығар деп ойлады. Матрёна бұрқылдап, сөз өтпейді бұған дегендей, Семеннің жеңінен ұстап, бешпентімді өзіме қайтар, өзің не болсаң сол бол деді. Семен үстінен шолақ бешпентті шеше беріп еді, қатыны бар ашумен бешпентке жармасып, жұлып алмақ боп тартып қалды. Бешпенттің тігісі сөгіліп,
екіге айырылды. Мұнысына өзі ұялып, беті қызарып кетті. Ұяты ашуын тез қайтарды. Онысын қонаққа білдірмейін деп, бешпентін үстіне жамыла салды да сыртқа беттеді. Осы кезде ғана көңілінде бейтаныс адамға деген қызығушылық оянды. Матрена күйеуінің жанына ақырын барды да құлағына сыбырлады. «Семен, мына адам кім? Үстінде дымы жоқ қой. Дені дұрыс адам болса, жалаңаш жүрмес еді. Мен бағанадан бері осыны айтқым келген. Бір тыңдайтын емессің. Шіркеудің жанынан өтіп бара жатсам, мына бейшара жалаңаш тоңып жатыр екен. Жаз емес қой, аяп кеттім. Байғұс өліп те қалуы мүмкін еді. Өзінен сұрасам, Құдай жазалады дейді. Ер адамның басынан не келіп, не кетпейді. Киіндірдім де алып келдім. Басқа не істемекпін? Көріп тұрып қайрылмағанымыз күнә болар. Сол үшін Құдай бізді де жазалауы мүмкін ғой». Семеннің мына сөзінен Матрена тағы ұрыспақ болып еді, ана байғұстың түрін көріп үндемеді. Ол қимылсыз орындықтың шетінде ғана жайғасқан, қолдарын тізесіне қойып, басын кеудесіне дейін салбыратып отыр. Осы жанжалға себепкер өзі секілді. «Матрена, сен де Құдайдан қорқатын шығарсың», деді Семен. Құдайды аузына алғасын ба, әлде бейтанысты аяды ма, Матренаның да мейірімі ояна бастады. Оның да өзі секілді пенде екені есіне түсіп, жүрегі елжіреді. Пештің қасына барып, үйдегі бар тағамды үстелдің үстіне шығара бастады. Ыдыс-аяқты әкеліп қою квасты ортаға қойды. Соңғы нанды да дастарханға әкелді. «Жеңдер», деді. Семен қонағын үстелге жақын отырғызып, «Кел досым, тойып ал», деп нан турай бастады. Ал Матрена болса, үстелдің шетінде жұмбақ адамнан көз алмай отырды. Қараған сайын аяушылық сезімі оянып, бауырындай жақсы көріп кетті. Кенет бейтаныс жан таңданған кейіпте басын шайқатты, Матренаға қарап жымиды. Тамақтанып болған соң Матрена үстелді жинап жатып, одан «Қай жақтансың?» деп сұрады. «Мен жергілікті емеспін». «Ал мұнда қайдан жүрсің?» «Оны айтуыма болмайды». «Сонда кімдер сені тонаған?» «Мені Құдай осылай жазалады. Қардың үстінде жалаңаш жата бердің бе? Құдайдың дегеніне көнкеннен басқа не істей аласың?» «Амал жоқ». Осылайша жалаңаш тонып жатқан жерімнен Семен көріп, аяп үстіндегі шекпенін кигізіп, осында ертіп келді. Мұнда сен де маған жаның ашып, тамақтандырдың. Жақсылықтарын Құдайдан қайтсын. Матрена орнынан тұрып, күндіз жамаған Семеннің жейдесін, одан басқа да киім-кешек әкеліп, «Міне ал, байқауымша сенде жейде атымен жоқ сияқты. Мыналарды киіп ал да, қалаған жеріне жатып демал», деп жарықты сөндірді де ұйықтауға кетті. Бірақ төсекке қисайғанымен көзі ілінбеді. Жұмбақ адам жайлы ойлады. Ертеңгі асқа нан қалмағаны, қайдағы бір кезбеге жейде мен киім бергені есіне түссе, іші ашып кетеді. Ал кезбенің риза болып күлімдеп қарағаны елестесе, жүрегі елжіреді. Матрена былай бір, олай бір дөңбекшіп, ұзаққа дейін ұйықтай алмады. Семен да ояу секілді. «Семен, Семен», деді сыбырлап. «Ау, бағанағы соңғы нанды жедік. Мен ертеңге пісірмеген едім. Таңғы шайға не қоярымды білмеймін». «Маляна құдағидан сұрайын ба?» «Тәуекел, бір реті болар». Матрена біраз үнсіз жатты да, анау жаман адам емес сияқты. Бірақ өз туралы ештеңе айтпайды, жасыратын несі? «Құдай айтуға рұқсат бермейді», деді ғой. Шынымен қиналатын шығар. «Сем, ау, біз осы адамдарға көмектесеміз. Ал бізге неге ешкім көмектеспейді?» Семен не айтарын білмеді. Теріс қарап жатты да, аю ұқсап қор ете түсті. Ертеңде Семен ерте оянды. Балалар ұйықтап жатыр екен. Әйел көршілерден қарызға нан сұрауға кетіпті.
Кешеге ертіп келгені төбеге қарап ойланып отыр. Өңі кіріп қалған секілді. Қарныңа тамақ, жалаңаш денеңе киім керек болып отыр ма? Күн көру керек. Қолыңнан жұмыс істеу келе ме? Бұрын немен айналысқансың деді. Жоқ, менің қолымнан ештеме келмейді. Қайран қалған Семен, қалайша адам деген бір нәрсемен айналысып күн көру керек қой. Я, егер адамдар үйретсе, мен де істеймін. Сенің атың кім? Михаил. Ал, Михаил, өзің жайлы айтқың келмесе, өзің білесің. Ал бірақ күн көру керек. Бұл өмірдің өзгермес қағидасы. Не жұмыс берсем, соны істейсің. Есесіне аштан қалдырмаймын. Құдай алдыңнан жарылқасын, мен бәрін тез үйреніп алам. Тек не істеу керектігін айтсаң болды. Семен саусағына ерілген жіпті орады да ұшын түйе бастады. Қиын жұмыс емес, жөндеп қара. Михаил да тура солай істеп, жіптің ұшын түйе бастады. Енді Семен жіпті қалай күйдіру керектігін көрсетті. Оны да Михаил бірден қағып алды. Сосын жіпті қалай есетінін, етікті қалай тігетінін үйретті. Семен қандай жұмыс көрсетсе де, ол тез түсініп, 3-ші күннен соң өмір бойы етік тігіп жүргендей шаруаға кірісіп кетті. Жұмысы тындырымды, тамақты аз ішеді. Жұмыстан сәл босаса, үнсіз төбеге қарап отырады. Көшеге шықпайды, артық сөз айтпайды, қалжыңдамайды, күлмейді. Оның күлімсірегенін бұлар алғаш келген күні Матрёнаның тамақ бергенде ғана көрген. Осылайша күндер зымырап өтіп жатты. Михаил болса Семеннің туған бауыр секілді үйінде тұрып жұмысын істеп жүрді. Осы кезден бастап Семеннің шеберлігі ел аузына ілікті. Ел ішінде Семеннің малайы Михаил секілді ешкім етікті мықты тіге алмайды деген сөз тарады. Сөйтіп Семеннің үйіне жан-жақтан етік тіктіруге адам ағылып келіп жатты. Қыстың бір күнде Семеннің есігінің алдына 3 ат жеккен арба келіп тоқтады. Арбадан бір жас бала түсіп, жүгіріп арбаның есігін ашты. Одан үстінде үлкен тоны бар бір дәулетті адам түсіп, үйге беттеді. Матрёна жүгіріп есік ашты. Шонжар үйге кірді. Басы төбеге сәл ғана жетпей тұр. Денесі бүкіл бұрышталады. Семен орнынан тұрып Шонжарға еліп сәлем берді. Таңырқаған кейіпке қарады. Бұрын соңды мұндай алпамса жанды көрмепті. Семеннің өзі ірі емес еді. Михаил арық, ал Матрёна тіпті кішкентай. Ал мынауың басқа бір әлемнен келгендей көрінді. Екі беті қып-қызыл, мойны бұқаның мойындай бір тұтас. Сірә шойыннан жасалған ба дерсің. Отағасы, етікші қайсың деді тоны шешіп жатып. Мен, деді Семен. Бай әлгіндегі жүгіріп есік ашқан қызметшісіне. Әй, Фетка, тауарды алып кел деді. Қолында түйіншегі бар жігіт жүгіріп келді. Бай түйіншекті алып, үстелдің үстіне қойды да, шеш деп бұйырды. Семенге қаратып, затын нұсқап. Ал, етікші, жақсылап тыңда, тауарды көріп тұрсың ба? Көріп тұрмын, жоғары мәртебелім. Сен мұның қандай тауар екенін түсінемісің? Семен ұстап көріп, жақсы екен деді. Жақсы болғанда қандай? Сен ақымақ мұндай затты әлі көрмегенсің. Бұл немістің жасаған тауары. Бақандай 20 сом тұрады. Семеннің аузына сөз түспей қалды. Біз ондайды қайдан көреді дейсіз? Жарайды енді, өтірік күмілжіме. Маған осы тауардан етік тігіп бере аласың ба? Тігуге болады. Бай қабағын түйіп саусағымен нұқып айғай салды. Болады емес, дұрыстап тігу керек. Кімге қандай тауардан тігіп отырғаныңды ойлан. Жыл бойы тозбайтын, жыртылмайтындай етіп тік. Қолыңнан келсе істе, істей алмаймын десең, тауарды бекерге кесіп бүлдірме. Алдын ала ескертіп қояйын, егер 1 жылға жетпей жыртылатын, не қисаятын болса, сені түрмеге қаматамын.
Ал жақсы тіксең, еңбегің үшін 10 сом ақша төлеймін. Келісесің бе, деді. Семен не айтарын білмей абдырап қалды. Михаилға бұрылып, не істейін деп ымдады. Михаил басын изеп ала бер деген ишара танытты. Семен Михаилдың тілін алып, етік тігуге келісті. Бай қызметшісін шақырып, аяғындағы етігін шешкізді де өлше деді. Семен 10 оралған қағазды алып, тізерлеп отырды да, байдың шұлғын былғап алмайын деп, қолын алжапқышына сүртті. Аяғын өлшеуге кірісті. Балтырын өлшеп бастап еді, қағаз жетпеді. Өте жуан екен. Байқа, қонышы тар болмасын деп айқайлады бай. Семен үлкенірек қағаз іздей бастады. Шонжар үйдің ішін ала көзімен әрі бер шолып Михаилға көз түсті. Мынауың кім тағы? Жұрт мақтап жүрген етікші осы. Жақсылап тік, деді Шонжар Михаилға қарап. Ұзаққа шыдайтын болсын. Семен да Михаилға бұрылып қарады. Михаил жымиып күліп тұр екен. Әй, сен нақұрыс тісіңді немене күлесің? Қайталап айтамын, етік тозбайтындай болсын. Әрі уақытынан кешіктірме. Кешіктірмейміз, деді Семен жалбақтап. Кешіктірме. Бай етігімен тонын киіп, кетуге ыңғайланды. Есіктен еңкеюді ұмытып кетіп, төбеге басын аямай ұрды. Онысына қатты ашуланып, есікті барып екпінімен бір тепті. Қызметші балаға бірдеңе деп ұрысты да, арбасына отырып кетіп қалды. Ол кеткен соң Семен, не деген адам, оны ұрып та өлтіре алмассың, есігімізді сындыра жаздады ғой, деді. Семен Михаилға қарап, керіні алуын алып қалдық. Енді басымыз бәлеге қалып жүрмесін, тауары да өзі секілді екен. Қате істеп қоймасақ болғаны. Сенің көзің менен өткір ғой. Сен үстін тік, ал мен астыңғы жағын тіге берейін. Михаил байдың тауарын үстелдің үстіне жайып, екі қабатынан алып пышақпен кесе бастады. Михаилдың қимылын қалт жібермей бақылап отырған Матрена таң қалды. Әйелдің де етікшіліктен хабары бар еді. Бірақ Михаилдың не кесіп жатқанын түсінбеді. Ол етікке емес, басқа нәрсеге арналғандай дөңгелек етіп пішіп жатыр. Айтайын деп оқталды да, мүмкін Михаилдың бір ойлаған бар шығар деп үндемеді. Михаил былғарының екі сыңарын да қиып, етік секілді емес, жеңіл аяқ киімге ұқсатып, ұшынан бастап пішті. Матрена оған тіпті таң қалды, бірақ үндемеді. Семен орнынан тұрып қарап еді, байдың тауарынан Михаил етік емес, мәсі сияқты бірдеңе тігіп қойыпты. Семеннің төбе шашы тік тұрды. Ісінен еш сүрінбеген Михаил қалайша қателесті. Бай саптама етікке тапсырыс берді. Бұл шырақ өкшеш жоқ, жеңіл сүйретпе тігіпті. Тауарды бүлдірді. Енді байға не демекпін? Мұндай тауардың табылуы да қиын. Айналайын-ау, саған не көрінді? Мені тірідей өлтірдің ғой. Бай етік тік деп еді. Сен не істегенсің, деді. Семен жыларман болып, осы кезде біреу есік қақты. Бай қайтайын алып келді екен деп, Семеннің зәре құты қалмады. Жайлап терезеден сығалап еді, байдың шабарман екен. Матрена есік ашты. Кешіріңіздер. Не болды? Байекең әйелі етікке жіберді. Етікке дейсің бе? Ой, етік дегенім не? Етік енді керек емес. Қалайша? Сендерден шығып үйге бара жатыр едік, жүрегі ұстады ма, әлде басқа жері ме, әйтеуір Байекең жолда қайтыс болды. Үйге жеткенде арбаның есігін ашып қарасақ, денесі мұздай болып сіресіп қалыпты. Әрең дегенде шығардық. Сосын әйелім мені сіздерге қайта жіберді. Бізге етік емес, өлікке кигізетін жеңіл аяқ киім керек. Тігіп біткенше күтіп алып кел деді. Сол үшін келдім. Михаил үстелдегі тауардың қиындыларын орамға келтіріп жинады. Сосын дайын болған аяқ киімді бір-біріне қағып, алжапқышына сүртті де қызметші баланың қолына ұстатты. Ол тез дайын болғанына қуанып, алғысын айтып шығып кетті.